қарапайым қазақ отбасыларында түкірту дем салдыру деген түсініктер бар. Баланың қызуы көтерілсе де, қазақшылығы бар кісілердің алдына барады. Бұл дұрыс па? Дем салу ислам шариғатына жат емес. Ол пайғамбарымыздың сүннетінен бастау алған. Құранның өзі шипа болып, адамдарға шипа ретінде түсірілген туралы аяттар да бар. Құран аяттары және пайғамбарымыздың хадистеріне келген белгілі бір дұғалармен дем салу, бұл кеңінен қалыптасқан. Пайғамбарымыздың өзі жатар алдында фалях, нас, ықлас сүрелерін оқып дем салған, қолына дем салып жүзіне сүрткен, отбасы мүшелеріне де дем салып отырған, кейде әртүрлі науқас жағдайлармен келген адамдарға дем салған. Сондықтан бұл дем салу жалпы ислам шариғатына жат емес, бірақ оның өзіндік тыйымдары бар. Яғни жоғарыда айтылғандай, Құран аяттарындағы белгілі бір сүрелермен, пайғамбар хадистерінде бекітілген дұғалармен ғана дем салынады. Өз бетінше басқа бір дұғалармен немесе мағынасы жоқ сөздермен дем салуға тыйым салынады. Жалпы осындай арнайы бекітілген дұғалармен дем салудың әбестігі жоқ деп келетін пайғамбарымыздың хадисі де бар. Оны исламның белгілі ғалымдары жеткізген. Ал енді демді кім салады дегенге келсек, әрине біздің қазақ халқында көп жағдайда демді арнайы арабша ілімі бар адамдарға немесе молдаларға, имамдарға салдырып жатады. Өйткені шын мәнінде сол Құран аяттарының араб тіліндегі дұғалардың дұрыс дыбысталуының мәні зор. Сондықтан осындай ілімді адамдар салып жатса, ол әрине құба-құп. Бірақ егер ондай мүмкіндік болмаған жағдайда, Құран аяттарын білетін, дем салатын дұғаларды білетін әрбір адам өзіне өзі де дем сала алады. Ал оның қалай салынатынына келсек, онда оның да бірнеше әдістері бар. Жоғарыда айтып өткендей, пайғамбарымыз қолына дем салып, бет жүзін сүрткен, денесін сүрткен, кей жағдайда науқас адамның қолын ұстап тұрып дем салған, ал жын деген адамдарға әдетте аузын ашып үрлеп дем салған екен. Бізде қазақ халқында осы үрлеп дем салу көбірек таралған. Түкірту деген мәселе де бар, осы денсаумен үнемі ұштаса бірге жүретін. Бұл енді көбірек қазақтың төлтума дәстүрі деуге келеді. Өйткені біздің қазақта көз тиюді ит тию деп атайды, көз тиген адамдарды ит деген деп айтып жатады. Және назары бар адамдарды итке түкіретін адамдар деп айтады. Сондықтан түкірту дегеннің өзі исламнан алынбағанымен, бірақ оның да біздің дәстүрімізде белгілі бір орны бар, және халқымыз оны исламға қайшы келтірмеуге тырысқан, керісінше сол Алла Тағаланың атымен бастап, шипаны Алла Тағаладан тілеп, сол арқылы осы дәстүрін исламмен бекіте түсуге тырысқан.